Бүгін оңтүстік Кореяда президент сайлау өтті. Сайлау учаскелері елорда уақыты бойынша 15:00-де жабылды. Негізгі тартыс екі саясаткер арасында өрбіген. Осы елдегі тілшіміз Владислав Цой толығырақ айтып береді. Елдегі сайлау учаскелері таңғы сағат 6-да ашылды, бірақ дауыс беруге келгендердің қарасы аз. Өйткені 16 миллионнан астам адам, немесе сайлаушылардың 37%-не жуығы 4-ші және 5-ші наурызда мерзімнен бұрын өз таңдауын жасап үлгерген. Айта кетейік, саяси шара елде эпидемиологиялық ахуал ұшығып тұрған кезде өтті. Өткен тәулікте ғана 340 мыңнан астам адамнан коронавирус анықталып, кезекті антирекорд тіркелді. Десе де науқастар да өз таңдауын жасай алды. Оларға арнайы сайлау учаскелері құрылған. Ел президенттігінен үміткерлерге келер болсақ, негізгі кандидаттар саны 4-еу. Алға әзірге 2 үміткер суырылып шықты. Олар бұрынғы бас прокурор Юн Сок Йоль мен Кёнги провинциясының бұрынғы губернаторы Ли Джэ Мён. Мен жаңа президенттің дұрыс саясат жүргізетін адал адамның болғанын қалаймын. Ең алдымен дипломатиялық, содан кейін экономикалық мәселелерді шешу керек деп ойлаймын. Мысалы, Жапониямен аумақтық дау, Украинаға қатысты санкциялар және Солтүстік Кореяның ядырлық мәселесі. Ішкі проблемаларды айтсақ, экономикалық мәселелер, жұмыссыздық. Ал халықаралық деңгейде Корея Халық Демократиялық Республикасы мен Украина проблемасы жастарды алаңдатады. Корея Конституциясы бойынша президент бір мерзімге сайланады және елді 5 жыл басқара алады. Бірақ сайлауда жеңіске жеткен жағдайда жаңа мемлекет басшысы өз міндетіне бірден кірісе алмайды. Өйткені сайлау қазіргі президенттің өкілеттігінің аяқталуына 70 күн қалғанда өтеді. Владислав Цой, Ольга Лян, қорытынды жаңалықтар, оңтүстік Корея.